Балалар мен жасөспірімдер шығармашылығы орталығы оқушылар арасында ерекше конкурс ұйымдастырды. Балалар түрлі образға еніп, сахнада өнер көрсетті. Бейне деп аталған мұндай байқау қаламызда алғаш рет өтіп отыр. Тілші бейне материалынан толығырақ. Ата айтып тұрғандай, бейне атты сайыста балалар бойындағы бар талантын көрерменге ұсынды. Бір атақты әртістің кепінде пародия жасаса, енді бірі сүйікті әншісінің туындысын жанды дауыста орындап шықты. Бұл нөмірі 25-ші мектептен келген 11-ші сынып оқушысы Лаура Макенова. Вокалдан арнайы тәлім алмаса да, бала кезінен әншілікке жақын ол, өзіне ұнаған туындыны орындап шығу аса қиындық тудырмағанын айтады. Песня «Опять метель», то есть это Пугачева и Арбакайте. Мен бұл байқаудың болатынын ұстаздарымнан естідім. Өзімнің әншілік өнерім болмаса да, кішкентайымнан өлең айтқанды жақсы көремін. Мектепте басқа да конкурстарға қатысып жүрмін. Сондықтан осы жолы бірден бағымды сынаймын деп шештім. Менің орындағаным Алла Пугачева мен Кристина Арбакайтенің «Метеляны». Жақсы орындап шықтым деген ойдамын. Жалпы бұл сайыста бағын сынамаққа бірнеше бала ниет білдірген. Нәтижесінде 6 мектептен 7 оқушы қатысты. Олар 2 номинация бойынша өнер көрсетті. 2 номинация бойынша қатысады: пародия және жанды дауыс. Яғни бұл әртістің кейпіне, әртістік шеберлігіне пародия жасау, және екіншісі бұл жанды дауыс, яғни оның әртістің жанды дауысын келтіріп салу. Байқауымыздың мақсаты музыкалық эстетикалық талғамдарын дамыту, дарынды балаларды анықтау ғой. Енді бірі ұлттық өнеріміз айтысты сахналады. Конкурсты ағайым мен дайындалдым. Ағайым айтты, осында конкурс болады деп. Бұрыннан бері Ақтөбеде термеге қатысам. Осын ағайым мен айтыс өнерінде көрейік деп үйретіп жүр. Бабадан қалған тектілікті танып келдік. Қос шекті домбыраны қағып келдік. Ақтөбенің алғаш бене жарысына қазақтың төл өнерін алып келдік. Жансая Абдыкарым, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.